bir lan istiyor. Kurban lan. Ben seni maşa sıkılabağım. Kulumunu vermedin bile. Sümsü mü? Bu oldu. Biraz gemoruna tüş. Biraz içken. Sas etmez dedim ben. Şunu Tün ішінде болған жаға жыртысу. Түн қараңғысында көршілер төбелесіп қалды. Бұл жағдай жайындағы суыт хабар полицияға сағат кешкі 9-дан асқанда түскен. Sen onların apreldu ötülesinden niyajidini mi kaldırsın mı? Niyajidini sinir filan, besekler zalimler. Olsun Abay Polisya bölümünde 19.06.2014 yılı saat 9.30 şamasında Osa Şimkent kalası Kızılcar yerde Audanı Gülistan köçesi 64 üyde Töbülü spot degen oqiya boyunca jedel tergöö tobu keldi. Alayda jedel tergöö anıktoo barısında bu jerde özünün körşüleri jäne bir-birimen söz baylaşıp boyunca bir-birimen töbülüşken jayında anıktalıp otur. Sol sebepti bu jerde uchastkovoy Abay Polisyanın uchastkovoy kızmetkerleri bäri adamdar ustalıp Abay Polisyanı jetkizip Zan şarım qoldanıp otur. Anık bolğanda taksi jürgüzüşüsü özünün klientlerimen kelispey qalıptı. Екі жақ болып жол ақына даулаудың соңы төбелеске ұласқан. Соның салдарынан ВАЗ көлігінің терезесі күлталқан болып қирады. Оны жұдырықтай таспен ұрған. Таксист болып жүрген азамат көршілермен арадағы болған дауды былай деп түсіндіреді. Bu балдардың мен үшеуін де мағып келді. Азанда үйіме келді бұлар. Айттым Машатқа дейін барышы деді. Болды дедім, 4000 теңгеге келісіп, 2000 теңге сұрадым берді. Машатқа бардық. Вұхут деді, 400 теңгеден берді. Бұлар кірді. Мына ислам шықты мұның інісі, Хамиттің інісі. Іш шықты да, маған айтты, короче, деді, үйге бар деді да, үйде кеп беремін деді да, қазір ақшамыз жетпей жатыр деді демалуға. Мен бір ашқа келдім, бұрылдым, шықтым да үйге келдім. Мына арадан біра 10-13 күн. Қазір мына жерде көріп қалдым, ислам дедім да. Хотя 2000 теңге берші дедім, мына сатырым жөндеуім керек. И маған да Джепсонның қонамы бұрды бұл. И мен де 90 деп мен қанша бұл пасарап тұр. Кетті де бірден бұл мазда полны кеп тас мас машинаны ұрып тастап. Онда не менің өз ақшам. Не қолдан? Конечно, пышақ болды. Қарасаңшы, осы жерге тастады. Мен оны азанда сабам мы пышақ. Полибом көрсетем сендерге. Бұл азаматтың айтуынша, үш жігіт болып келген олар інісін ұрып басын жарыпты. Төбелес шығарған солардың бірін тәртіп сақшылары ұстап алды. Содан кейін полиция бөліміне алып кетті. Қазіргі кезде осы оқиғаның толық себеп салдары анықталу үстінде. Мақтарал ауданында ішкі істер басқармасының қызметкерлері есірткінің заңсыз алып жүру фактісін әшкерледі. Тәртіп сақшылары 25 жастағы жергілікті тұрғынның әрекеті сезік тудырған соң оны тоқтатқан. Тінту барысында күдіктінің бойынан қол басындай түйіншек табылады. Сот сараптама нәтижесінде бұл түйіншектің ішіндегі шөппесін заттың салмағы 200 граммнан асатын көкнәр екені анықталды. Қазір күдікті азаматтың үстінен есірткі затын заңсыз сақтау фактісіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жалғасуда.